Сәлем, достар! Массагетте кезекті техношқолу. Бүгін Huawei P20 Lite және Huawei P20 Pro смартфондарын таныстырамыз. Екі смартфонда P-сериясының ең озық үлгілері. Нарыққа шыққандарына бір ай болды, ал бұл смартфондар болса, қолданушылар назарын бірден өздеріне аудартты. Қазақстан нарығында P20 Lite сәуірдің ортасынан бастап 149.990 теңгеге сатыла бастады. Ал P20 Pro мамыр айының соңында 349.990 теңге бағамен сатылымға шығады. Өткен видеошолуда Huawei P20 моделінің қаншалықты келісті тартымды жасалған байқаған боларсыздар. P20 Lite пен Pro дәл сол концепцияны сақтаған. Lite моделінен бастайық. Корпустың алдыңғы және артқы бөлігі әйнектен, жақтаулары метал қаптамадан жасалған. Тачскрин артқы бөлікке орналасыпты, есесіне дисплей толық экрандық қалыпта жасалған. Биылғы тренд моноқабақты Huawei тыс қалдырмаған. P20 Pro моделінде моноқабақ стилінде жасалған. Бір жақсысы сенсорды ортаға қарай барынша ығыстырған екен. Алайда бұл дисплейге еш нұқсан келтірмейді. Баптаудан стандартты сенсорды қалпына келтіруге болады. P20 Pro дизайнында бірегей дүние қызыл күрең градиент түсті әйнектен жасалған артқы панель. Жарық түскенде көптеген реңктер түзіліп, әдемі құбылып тұрады. Кемшілігі қапшық болмаса тез сатпақтанады. Pro моделінде тачскрин нүктесі алдыңғы бөлікте орналасқан. Оның саусағын тану жылдамдығы шапшаң әрі тез. Қос смартфонда да бет әлпетті тану функциясы бар екен. Ішкі құрылымы. P20 Lite. Процессоры 8 ядрола Kirin 659. Оперативті жүйе Android 8.0 Oreo Emotion UI 8. Ішкі жады 64 GB, жедел жады 4 GB. Батарея қуаттылығы сағатына 3000 мА. P20 Pro. Процессоры 8 ядрола Huawei Kirin 970. Оперативті жүйе Android 8.1. Ішкі жады 128 GB, ал жедел жады 6 GB. Батарея қуаттылығы 4000 мА. Толық қуатталған батарея 1,5 күнге еркін жетеді. P20 Lite қос модульді камералары 16 және 2 мегапикселде. Фронтал камера 16 мегапикселде түсіреді. Leica камералары диапазон кеңістігі мен детализацияны барынша жетілдіргені көрініп отыр. Ендігі кезек P20 Pro моделінде. Бұл смартфон нарығында серпіліс жасаған бірегей камерафон. DxOMark Pro моделіне ең жоғары баға берген еді. Неге десеңіз, 3 модульді камера әзірге теңдесі жоқ объективтер саналады. Негізгі екі камера 40 және 20 мегапикселді түсіреді. Олардың әрбірі түрлі түсті және ақ-қара реңктерге бейімделіп, сапаға жауап береді. Фронтал камера бет-әлпетті қанық қылып көрсетуге бейім. Pro камерасында AI, Artificial Intelligence технологиясы бар. Ол 19 санаттағы 500 түрлі көрініспен объектін танып, бапталарды автоматты түрде жасайды. Мысалы, концертті суретке түсіру кезінде жасанды интеллектпен смартфон бірден танып, көрініске лайықталған эффектілермен Pro баптауларды өзі жасайды. Жасанды интеллектінің тағы бір жемісі түнгі түсірілім функциясы. Әдетте динамикалы түнгі суреттерді түсіру үшін асқан ептілікпен штатив керек. Бірақ P20 Pro-да түнгі түсірілімде еш құрылғысыз мынадай жарқын суреттерді түсіре аласыз. Профи суретте де арнайы баптауларды жасап, эффектілік кескіндерді түсіріп алуға болады. Сондай-ақ мұнда RAW форматта суретке түсіру мүмкіндігі бар. Бұл формат арқылы суретті кәсіби өңдей аласыз. P20 Pro-да 3D моделдеу режимі де бар. Бұл да бір ерекше ойластырған функция екен. Камераның зумы нысанды 10 есе жақындатады. Сөйте тұра кескіннің сапасы еш жоғалмайды. Видео режимдегі баяу түсірім slow motion секундына 960, 240 және 120 кадр жасайды. Huawei P20 Lite әзірге орта сегменттегі ең озық смартфондардың бірі. Full HD дисплей, жинақ текстура, тартымды дизайн, қуатты батарея мұның барлығы P20 Lite-тің әлеуетін арқалап тұр. Ал Huawei P20 Pro болса, бұл Huawei компаниясының мүмкін тіпті әлемдегі смартфон атаулы ішіндегі ең үздігі. Оның бір ғана кемшілігі бар, ол әрине бағасы. Сәл қымбаттау, бірақ сапасына қарай бағасы деген. Ондағы әлемдегі әзірге Leica үздік камерасы,
және жинақ текстура, сымбатты дизайн, және қуатты батарея, жасанды интеллект. Мұның барлығын еш жоққа шығара алмайсыз. Бүгінге осы, келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар.